Құрылыс технологиялық колледжінің жатақхана ғимараты 1968 жылы салынған. Колледж студенттері мұнда тегін тұрады. Бұдан бөлек оларға күніне 3 рет ыстық тамақ беріледі. Бірнеше душ, спорт зал, кір жуатын және ас бөлмелері де бар. Біздің жатақхана 307 орынға жақталған. Студенттерге орын жеткілікті. Сондай-ақ біз музыкалық колледжге де көмек ретінде орындар бөлеміз. Екі бөлім, біреуі ұлдарға, біреуі қыздарға арналған. Биыл біз ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Күрделі жөндеу 2014 жылы жасалды. Құрылыс жұмыстары аясында терезе мен едендер толық ауыстырылды. Арнайы мониторингтік топ жоғары және орта оқу орындарына тиесілі 14 жатақхананың дайындығын тексереді. Қазіргі таңда соның 4-ті тексерілді. Біз медициналық және құрылыс техникалық колледждерінің жатақханасын тексердік. Мониторинг нәтижесі бойынша ғимаратқа ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген. Санитарлық және өрт нормалары сақталған. Алайда жарық мәселесіне қатысты және жуынатын бөлмелерде бірнеше проблема анықталды. Мониторинг аясында студенттерден ақпарат жинау, жатақханаларда орын бөлу кезінде заңсыздық фактілері бойынша жедел желі іске қосылды. Келіп түскен шағымдар уәкілетті органдарға жіберіледі. Жедел желі телефоны 8776-558-44-39. Абзал Азаматұлы, Айгерім Бегенова, Сабырбек Құлатай, Дидар Өмірзақ, Көкші ақпарат.